Сәлеметсіздер ме, әріптестер! Сіздерге «Қашықтықтан оқыту заманауи оқыту форматы ретінде» курсын ұсынамын. Мен, Арайлым Ерболовна Бексемұратова, курстың авторымын, экономика магистрі, есеп экономикалық пәндер оқытушысы. Мен өз мамандығыма берілгенмін және әріптестеріммен өсіп жетілуіне көмектесу үшін білімім мен бар тәжірибеммен бөлісуге өте қуаныштымын. Әлем өзгеріп жатыр. Сіз планетаның кез келген жерінен оқи аласыз. Қашықтықтан оқыту тек ыңғайлылық ғана емес, сонымен қатар заманауи білім берудің жаңа нормасына айналды. Бірақ педагогтар көптеген сұрақтарға тап болады. Онлайн оқушыларды қалай тартуға болады? Тәртіпті қалай сақтауға болады? Қандай платформаларды пайдалану керек? Ал ең бастысы, қашықтықтан оқытуды қалай сапалы және тиімді етуге болады екен? Қазіргі заманғы оқыту форматы ретінде қашықтықтан оқыту курсы оқытушыларға арналған 80 сағаттық тиісті білім мен практикалық дағдыларды ұсынады. Сіз цифрлық коммуникацияның негіздерінен бастап, өзіңіздің онлайн курстарыңызды жасауға дейінгі барлық нәрсені үйренесіздер. Курс 7 модульден тұрады. Қашықтықтан оқытуға кіріспе, психологиялық және педагогикалық негіздері, цифрлық құралдар мен платформалар, онлайн оқыту әдістері, білім беру сапасын бағалау, құқықтық және этикалық аспектілері, өз курсыңызды құру. Әр модуль теория мен тәжірибені біріктіреді: бейне дәрістер, тапсырмалар және тестілеу. Сіз интерактивті онлайн сабақтар өткізу, оқушының мотивациясын арттыру, кері байланыс пен бағалауды ұйымдастыру және де өзіңіздің онлайн курсыңызды әзірлеуге үйренесіз. Курсқа қосылыңыз және бүгін болашақтың мұғалімі болыңыз. Қашықтықтан оқыту – бұл қиындық емес, бұл мүмкіндік. Сапарыңызды қазір бастаңыз.